Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Математика сабағына қош келдіңіздер. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 100-ге дейін санау. Оқушылар, алдымен бірінші тапсырмаға назар аударайық. Мен сіздермен ойын ойнағым келіп отыр. Мына кестедегі 1 мен 100 санының аралығындағы сандарды жаттап, мұқият қараймыз. Қарап болсақ, оқушылар, сіздерге келесі осы фишкалардың артында сандар жасырылған. Сол сандарды сіздер мұқият қарап, дұрыс жауабын айтуларыңыз қажет. Бірінші, 16 санынан кейін қандай сан тұрады? Дұрыс айтасыңыз, 17. Келесі, 34 санынан кейін қандай сан тұр? Жарайсыңдар, 35 саны тұр екен. Келесі, 61 санынан кейін қандай сан тұр деп ойлайсыңыз? Керемет, оқушылар, 62 саны тұр екен. Келесі, 49 санынан кейін қандай сан тұр? Өте жақсы, оқушылар, 50 саны тұр екен. 75 санынан кейін қандай сан келеді? Керемет, оқушылар, 76 саны келеді екен. Оқушылар, дәптерімізді ашып, бүгінгі күннің жадын жазамыз. Қарашаның 17-сі. Тақырыпты жазып алайық. Кітабымыздың 9-шы бетін ашып, 3-ші тапсырмаға назар аударамыз. Әжем 16 картоп қосылған бәліш және 24 ет қосылған бәліш пісірді. Әжем барлығы қанша бәліш пісірді? Ойланып көрейікші. Дұрыс жауабыңды дәптеріңе жазып, маған жібере қой. Оқушылар, оқу тапсырмасы 4-ші есеп. Осымен математика сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше сау болыңыздар.